Алғышлаймыз вес студиямызда, студиямызда мысафалерымызды енді қабыл өтеміз, достлар, келіңіз, таныш, олайық, енді сіз қалипа танысыңыз мысафалерымызды. Мысафалерымызды танысыңыз, ама бүгін олар башқа ампулада олачақлар, яғни бұзым студиямызда Найле Решетова ерджі, ве тірджіман шайре, ве тамам шынды янғыраған ернің мөелефі Хатидже Мустафаева. Сәлем алейкум. Сәлем алейкум. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Сау болыңыз. Севген Юреклер. Севген Юреклер. Бек яқшы. Бек гүзел керчіктенде. Ве лирика сері, кенеде Севге ақында. Ама бұ ернің пейда олмасы. Насыл бұ олып кешісі, насыл ойлы бір фықыр пейда олды ке, мен яңы ер істейм. Асында мен мұна ерджілігінен чоқтан дегіл, мен яқында оғырашмаға башладым. Вей істедім өз ерім олсын, яңи әм музыка, әм сөзлер, өз сөзлерім, өз музыкам олсын деп, яны еріні мейданға чықармаға істеген әдім. Ве бөліліктен мен бөлі еңгіл, шен еріні асында ерламаға істеген әдім, әркес оны ешетсе, қувансын деп, үзлерінде тебесімлер пейда олсын деп, бөлі бір мақсат іле бұ еріні мейданға кетірдім. Ве Хатидже ханымға риджада болдыңыз. Әбет, Хатидже ханым, сақ ұлсын маңа сөзлеріні язды. Біз онен мұны Милет телеканалында таныш олдық. О сөзлеріні язғанын мен білмейдім. Мен онен таныш олдым, ве мұны риджа еттім. Мен яны ерні істейім деп, маңа ярдымжы ола білесің мұ? Деп, Хатидже ханым маңа ерні, яны сөзлеріні язды. Мұна севгі аққанда ер. Ненің ұйқамландыңыз, Хатидже ханым, бұй ерні язғанда? Сонда мен әр вақыт ерларыны язғанда мен әршенен ұйқамланам. Адамнен қонышсам, шыр оқысам, ердің лесем, чечеклерге бақсам. Ама бұй ерні бұл музыканы ешіткенде, білмейм, өле дұйдым.
Яни сіз ені білі? Яни білі олмақ керек. Музыканы алдын ешіттіңіз? Е. Сізге да қолаймын музыканы ешітіп сон язмаға, яда фарқы йоқ? Фарқы йоқ, ама айрыжа бұл музыканы ешіткенде дойдым санке бөле олмақ керек. Кершіні пек мирақлы олды. Асылында ер язмақның ве шыр язмақның арасында бір фарқлар бар ма? Білесем бар. Чөнке ер язғанда музыка керек, ритм керек, ерденен қонышмақ керек. Шыр язғанда есе бірші керек мей. Тек әлхам ве инсан ұзы. Кершіні пек мирақлы. Нәйлі қаным, бойында керішкенде пек мирақлы ер олды керішкенде. Мен шымда әрете қалдым, менің бұтын мұна бұ тез сұратларым себебінде, мен енді бірші айтып оламайым, ама керішкенде бойлы бір бақ, әмде музыка сайтыңыз ұзыңыздың көл ұлсын, әмде сөзлер музыка ақында бір асылай. Үстек, насыл музыка язылды? Музыка асылында менің достым, Бекир Абдулаев, оның тәхәлісі үшінді Дели Дамир өзіні тәқдім әте. О музыканы язды, маңа біз онен көрішіп, мен мұна бөлі әрекетлі ерні істейім деп оңа айттым. Мисалдеріні оңа еладым, насыл ерлар көбі, яңе олсын. Ве әлбетте о маңа бұл санада сада ярдым де олды, жоқсақ олсын, кенеде менің істегімні, яңе еріне кетірді. Ве бөлілік мен бұл музыка доғды. Да, кечелерде чықты бұл ер, доғыр ма? Ве әлбетте баз... Қашафта? Қашафта? Бұл афта асылында. А, бұл афта. Бұл афта. Яңе бізім ватандашларымыздың белгіде чоқысы да ешітмегендірлер бұл еріна, ама мұна ешіткен ватандашларымыз арасында насыл дұйғылар педалды. Сізге бірші айттылар ма? Яңе бегендік бұл еріні? Айталар ки, мұна... Пек бөлі еңгіл, ғонлүне қош келген бір ер деп айталар бөлі сақ ол қуандығын үйчуін. Яңе біз бұл ерінің легенде еп күлмеге істейміз, яңе тебесім пейда ола езімізде деп. Яңе бөлі еңгіл, шен бір ердір. Мен тамам бұл мақсадын өзіме қойдым. Бұл еріне ешіткенде бөлі ағыр меселері ұзақта қалсын деп, яңе бір, яңе үш дақа ер девамыте асылында, үш дақа да ішінде инсан бөлі өзіні сербест есетсін, еңгі әлве бақтылы есетсін деп. Нәйлі ханымның жауабыны ешіткен соң, Хадиже ханым, сізге бір суалым пейда олды. Яңе ерді ве сөзлер мөелифі арасында бақ олмақ керек мі? Яңе бір-бірыны аңламақ керекілер мұ, яда аксине? Атта ерджінің келіві біршілер айтмасы да керек мұ? Насыл? Керек. Мен білесем керек. Чынке ер язғанда ерджінің көрішме керек. Оның кейфіні дұймақ керек. Істегіні, о не істей, насыл ер істей. Яңе бұл ер тамам бұл ерджіға айт олсын? Әбет. Шыр, яңе сөздер мөелифінің кейфі есе табиатына солымақ керек. О, еқса, әр бір инсанның табиатына келешіклі олымақ керек ма? Яқшы суал. Яқшы суал, е. Бек яқшы суал. А сонда, ер языла бір инсан үшін. Ама, манасы оле олымақ керек ке, әркес аңласын, әркес өз дұйғыларынан о ер үшіне дұйсын. Кершіне. Нәйлі қаным, насыл әтіп, асылында музыканен оғырашмаға башладыңыз? Асылында музыканен әр ерде айтқаны күбі балалықтан оғырашам деп, асылында мен музыканен там оларақ, яңе профессионал бір шекілде оғырашмайым да, ама балалықтан әр заман ерламаға, менің пек бұйым бөлі естегім бар әді ерламаға, нені ешітсем әр заман ерлай әдім, юқламаға вақыт келгенде әр заман ерлай әдім, яңе өз өзіме. Бұр фікір келді асылында. Білесіңіз мұ, мектепте оқығанда мен хор группасына қатынадым. Ер заман мұна яда дуэтте ерлайдым, яда хор оларақ, яңе группада ерлайдым. Яңе соло істедіңіз? Әбет, мен дұшындым, не үшін мені мұна соло артист оларақ тағдим әтмейлер, дәвет әтмейлер, яңе өзім ерлайым деп. Ве ғалиба істегім бұйық әді, вешімді көресіңіз ке, вет мұна соло ерде көбі өзімді тағдим әтем. Толысынен бұйыр үйчін
не кадар вахат айрылды, не кадар вахат масраф этылды, ве более бір гузель нету же олмасы ичен. Асылында, мен бу ерны мейданға чықармадан эвел, мен чоқ тұшындым, насыл бұны дады яқшы жаттақ меге базы инсанлар айталар ки, сенің ерінда бөле милли ноқталары йоқ деп, не ичен йоқ. Мен да чоқ білмейм, бу сефер, яне, қызмет олса олажақ, яне, келеджек ерларымда, бу сефер мен да чоқ заманеви шекілді япмаға естеген едім. Қач заман сұрды, қарар нен ярым ел қалба. О, ярым ел. Керісінде, қырым татарлары үшін гузель бір ер язмақ үшін, керісінде, вақыт керек. Біз не тәжесіні көрдіқ, біз керчиктен де шанслымыз, бекіде ватан седасы да чок шанслы, чүнке бұл ер оларда да ерте пейда олды, ама біздің студиямызда ойынды яңғырады, бұңа да чок қуванамыз. Сізге іштеріңізде муафақиетлер тілейміз, керчиктен де яңы ерларыны беклейміз, яңы эсерлеріні, шиерлеріні беклейміз. Ве да чок студиямызға келіңіз. Қысмет олса, чок сағылыны сізге де. Сізде сағылыныз. Достар, біз әсет девам әтеміз, велбетте бізім невбеттегі қысымымыз енді азыр, оны бера-берлікте сейретеміз, соңғыр әсе біз бұл студияда сізлеріні қаршылай жамыз.